Қазақстандық шеверлер Астанада өтіп тұрған 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарында 1,5 шақырымға созылған құрақ жорған деп қатысушыларды жаңа қонақтарды таңғалдырмақшы. Шеверлер мықты еңбекте аламан құрақ деп аташқан. Аны құруы өлкенің барлық аймақтарынан 500 тегеуші қатысады. Астанаға бара тұрған әр бір тегеуші өзімен бірге 2,5 метрлік құрақ жорған алып барусы шарт. Қандан кейін жорғандар бір-біріне қосылады. Бұл долбырғы 9 жастағы Аяла Сапарбек өз салымын қосады. Апасын турап, кішінеге кезінен іле иіне жіпке жақын болып, очырда өз алдынша көрпі тіккенге жөндемді. Мен кішкентай кезімен анам дизайнер тігінші болғандықтан анамды кішкентай апам тігуші дизайнер болғандықтан апамды көріп чоңойдым. Ошондон бери тігуучүлүккө болгон кызыгуум ачылып, тігуучүлүктү бала кезимден үйрөнүп, апамдын жолун жолдоп, тігуучу дизайнер болуу азыркы негизги максатым. Басты максатым анамдын жолун жалгап, дизайнер тігинчи болгум келеди. Ағачейін ақчуылықшан шеверлер командасы ұзындығы 500 метрлік жұрған тегеп Қазақстанның рекордтор кетеуіне кірген. Бірок бұны менен әлі тоқтап қалбайтын негізге мақсат Қазақ елінің кез жұрған түшіктерін, оймо чимелерін, Қазақ маданиятын, искусствасын шетелдік қонақтарға көрсету. Шашпай төкпей алақанымызға салды ғой осы құрақты. Енді бізде кейінгі буынға. Бізге бұл құрақ жорғанды аманат қылып қалдырды. Емі біз аны кейінге моңға жаңыша үлгіде қалдырышымыз керек. Аламан құрақты мақсаты мына ушул биримдикте көрсөтү. Қазақстандан уюшкандыгын көрсөтү. Баарыбыз чогулуп бир колдон тегилгендей кылып алып барып жаябыз. Жайган кезде үстүнөн караганда килем жайылган сыяктуу болуп көрүнүп турат. Эми муну менен Гиннеске киребиз деген максатыбыз бар.